Hello, let's start a new lesson. Past simple be. Жаңа тақырып бізде өткен шақ. Past өткен, simple қарапайым. Қарапайым өткен шақ. Және be етістігі. Our vocabulary will be prepositions in, at, and on. Предлогтар in ішінде, at сонда, даде, дате, on үстінде. Жалпы барлығы біздегі қазақ тіліндегі даде, дате деген жұрнақтар болып аударылады. Тек олардың қай сөздердің алдында қайсысын қолданатындығы жайлы өтетін боламыз. Pronunciation is was and were, how we pronounce them, and sentence rhythm. The topic is before they were famous and after. Before, бұрын, алдын деген сөз. They were famous. Олар атақты болғаннан бұрын. And after. Және кейін, after кейін. Where were you? Қайда болдың? Бұған дейін біз where are you дегенді өттік. Where қайда, are бізде to be you мен қолданылады. Сен қайдасың деп оқимыз бұны. Ал мұнда where қолданып тұр. Аның орнына себебі ол where'нің өткен шақтағы формасы. Сен қайда болдың? I was at home. Ал біз I мен am'ді қолданатын едік бұрында. I am at home. Мен үйдемін. Ал өткен шақта am ол was. I was at home. Мен үйде болдым. Grammar, past simple, be. Look at the photos of some famous people. Қара суреттерге кейбір атақты адамдардың. Who, кім, is a singer. Әнші, is an actor, актер. Lady Gaga is a singer. Brad Pitt is an actor. Pink is a singer. Russell Crowe is an actor. Can you guess their first jobs? Сен таба аласың ба олардың бірінші жұмыстарын? Write their names in the text. Жаз олардың аттарын текстке. Before they were famous. Олар атақты болмас бұрын. They are big names today. But many celebrities' first jobs were in fast food restaurants. For example, were waitresses. This man was a waiter and a DJ, and this man was a chicken standing in the street to attract customers. They are big names today. Олар үлкен есімдер қазіргі кезде, today, бүгін деп те аударылады, бірақ бұл жердегі контекстік мағынасы қазіргі кезде. Бірақ көптеген жұлдыздардың бірінші жұмыстары болған фастфуд ресторандарда. Мысалы, Lady Gaga and Pink were болған waitresses. Неттен қайдан білеміз? Себебі waitress деп қызға айтылады, официантка. Екеуі де қыз болғандықтан бізде екі қыз болып тұр, сондықтан waitresses. Was a waiter, официант, және DJ болған дейді. Мүмкін Brad Pitt, немесе Russell Crowe. Және was a chicken standing, яғни chicken балапан, тауық, мынау standing, тұрып тұратын, in the street, көшеде тұратын, to attract, вниманиясын алу үшін, customers, клиенттердің. Сондай болған екен. Listen and check by listening to 4.9. Complete the chart. Past simple is be. In present, Russell Crowe is an actor now. Қазір. The two women are famous. Атақты. Now. Қазір. In the past, we say he was a waiter. Яғни is бізде wasға айналады. Және are бізде wereге айналады. They were waitresses. Let's go to page 110 and learn about this grammar. Listen and repeat the examples and read the rules. I was a teacher. Positive sentences. I was a teacher. Negative sentence. I wasn't a teacher. Wasn't is a contraction of was not. You were in class yesterday. You weren't in class yesterday. And weren't is a contraction of were not. He was tired last night. Ол шаршаған еді last night, кеше түнде. Кеше кешке деп аударамыз. He wasn't tired last night. It was hot last week. Ыстық болды өткен апта.
It wasn't hot last week. We were in London last month. Біз болдық Лондонда өткен айда. We weren't in negative. We weren't in London last month. You were late this morning. Сен кешіктің бүгін таңертең. You weren't late this morning. They were famous in the 60s. 60 жылдары. Олар атақты болды. They weren't famous in the 60s. In question sentences, we start the sentence with them, with to be. Were you late? Сен кешіктің бе? In short answers, yes, I was. Or if it's negative, no, I wasn't. Was she a singer? Ол әнші болды ма? Yes, she was. No, she wasn't. Was they in Mexico last week? Олар Мексикада болды ма өткен апта? Yes, they were. No, they weren't. We use was or were to talk about the past. Біз қолданамыз was немесе where'ні айту үшін жөнінде өткен. Present to past, яғни осы шақ өткен шаққа. Ға деген жұрнақ to. Деген мұндағы. Am is changes to was. Am мен is өзгереді wasға. Ал are we'ге өзгереді. He is at home today. Ол бүгін үйде. He was at home yesterday. Ол болды үйде кеше. The past of there is'дің өткен шағы there was болды. In the past of there were. There was a party at the school last night. Кешке мектепте кеш болды. There was a party. I was a teacher. Мен мұғалім болғанмын деп тұр. Мұнда өткен шақты айтып жатыр. Past time expressions. Өткен шақ уақыт выражениялары. You can use the past simple with these time expressions. Сен қолдана аласың past simple'ды бірге мына уақыт выраженияларымен. This morning, бүгін таңертең, yesterday, кеше, last night, кешке, last week, өткен апта, last month, өткен ай, last year, өткен жыл. He was late this morning. Ол бүгін таңертең кешікті. She wasn't well last week. Ол өткен апта жақсы болмады. Яғни ауырған. Wasn't well. Жақсы бол. And you have exercises here to practice by yourself. And let's go back to the main page. We have listen and say the sentence in the past. In 4.11, тыңдайсыздар, she is a waitress деп айтады. Өткен осы шақта, сіздер оны өткен шаққа айналдырып айтуларыңыз керек. She was a waitress. Now let's do next task, reading. Look at the two photos and answer the questions. Қара екі фотоға және жауап бер сұрақтарға. Then read and listen to the article to check. Сосын оқы және тыңда article мақаланы тексеру үшін to check. Okay, let's look at the pictures. The first picture is here. There is a man and a boy. And the second picture here is a man. And there is a picture on the wall behind the man. And some statues or souvenirs also on the table behind the man. Okay, that's it. Сонымен осы екі суретке қарадық. What is the film in the first photo? What is the film? Фильм не? In the first photo, бірінші фотодағы фильм не деп сұрап тұр. I don't know, білмеймін. Who do you think the man is in the second photo? Who do you think? Сен ойлайсың, кім деп the man, ер адам, is in the second photo. Екінші фотода. I don't know. Мен білмеймін. Let's read. Оқиық. For me, it was a game. Мен үшін, for үшін. It was a game. Ол болды ойын. Ол мен үшін ойын болды. In 1988, film director Giuseppe Tornator was in Sicily looking for a young boy to be in his next film, Cinema Paradiso. Salvatore Cassio was 8 years old with big dark eyes and a beautiful smile. He was perfect for the role of Toto. He has wonderful memories of making Cinema Paradiso. For me, it was a game. It was the film's mascot. Everybody was sweet to me, and now I feel very proud that I was part of it.
Cinema Paradiso was a big success. In 1990, it was a winner of the Oscar for Best Foreign Language Film. Many people say that it is their favorite film of all time. Salvatore was a fantastic actor when he was a child, but now he doesn't act. He says, when you are a child, it's easy, you are just playing, but when you are older, acting is hard work. Today he has a restaurant in Sicily called L'Osca de Sapori. Қате оқып жатырмын, өзге тілде болғандықтан. The Oscar for flavor. For Salvatore, Cinema Paradiso is about dreams. People watch great films and forget their problems and Toto dreams of being a great director. In today's world, the film tells us that we can always dream. Adapted from the Guardian newspaper. Мұнда қызық нәрсе жазылған. Adapted деп. Адаптирован, яғни адаптация жасалған from the Guardian newspaper газетасынан. The Guardian деп аталатын газеттен тіл үйренушілерге арнайы жеңілдетіліп жасалынған екен осы артикль. Окей, аударайық. 1988 жылдардың алдында біз ин деп айтамыз. Фильм режиссері Джузеппе Торнатор болды, Сицилияда болды. Looking for, іздеп, a young boy, жас бала, to be in his next film. Өзінің келесі фильмінде болуы үшін жас бала іздеп жүрді дейді. Look for, іздеу деген сөз. Look жалпы қарау, предлог for мен қосылып, ол іздеу болып кетеді. Cinema Paradiso деген оның үтірден кейін жазылған next film, келесі фильмі Cinema Paradiso деген. Соған жас бала іздеп жүрді дейді. Salvatore Casio was 8 years old. Salvatore Casio 8 жаста болды. With big dark eyes. Үлкен, dark. Темный. Темный, немесе қара дейміз ба, қара көздермен. And a beautiful smile. Және әдемі smile. Күлімсіреу, жымию, улыбка. He was perfect for the role of Toto. Ол Toto рөліне керемет болды. He was wonderful memories. He has. Ода бар керемет естеліктер жасаған Cinema Paradiso. Cinema Paradisoның жасаған кездегі making, жасау процесінен керемет естеліктер бар. Мен үшін ол болды ойын. Ол мен үшін ойын болды. I was the film's mascot. Мен болдым фильмнің маскоты. Маскот деген андай сәттілге келетін жапа тұмар дей ма? Соны маскот дейді. Сондай болдым. Everybody was sweet to me. Барлығы маған жақсы болды. Sweet деп. Nice деген, жақсы деген сөз айтады. Негізі sweet тәтті. Бірақ бұл жердегі контекстегі мағынасы барлығы менің жақсы болатын. Яғни, маған жақсы болды. Жақсы қарайтын. Және қазір мен сезінемін өте proud, горд. Гордый, яғни мақтанамын. Мақтаныш сезімін сеземін. Что I was part of it. Мен оның бөлшегі болғаным үшін. Cinema Paradiso үлкен успех, сәттілік болды. 1990 жылы ол жеңімпазы болды Оскардың үшін үздік шетел тіліндегі фильм. Көптеген адамдар айтады, что ол олардың сүйікті фильмі of all time, бүкіл уақыттағы, яғни. Салвадор керемет актер болған, когда ол бала болған кезде. Бірақ қазір ол түспейді, киноға түспейді. He doesn't act. He says, ол айтады, сен бала кезінде ол оңай. Мұнда сызықша себебін түсіндіріп тұр. Сен тек ойнайсың. You're just playing. Ты просто так играешь. Бірақ when you're older, есейген кезінде, үлкенірек болған кезінде, when кезінде, когда
Acting киноға түсу өте hard work, үлкен жұмыс, ауыр жұмыс. Қазіргі кезде оның бар рестораны Сицилияда аталады The Oscar dei Sapori, яғни аудармасы Oscar for Flavor, дәм үшін. Салвадор үшін Cinema Paradiso жөнінде Dreams, армандар. About Dreams, армандар жөнінде. Адамдар қарайды керемет фильмдерді және ұмытады өздерінің проблемаларын. Және Тото армандайды болуды керемет режиссер, ұлы режиссер, great director. In today's world, қазіргі әлемде, қазіргі заманда бұл фильм, The Film, tells us, айтады бізге, что we can always dream. Біз әрқашан армандай аламыз деп. Okay, that's the translation. Now read the article again. Мақаланы тағы оқы, then answer the questions. Кейін сұрақтарға жауап бер. How old was Salvador in 1988? He was 8 years old. Қаншада болды деп сұрап тұр. How old? He was 8 years old. When was the film the winner of an Oscar? When was the film the winner of an Oscar? Қашан фильм жеңімпазы болды Оскардың? It was the winner in 1990. 1990 жылы. Is Salvador an actor now? Salvador актер ма қазір? No, he doesn't act. Жоқ, ол киноға түспейді. What does the name of his restaurant mean? Не аты оның ресторанының мағына береді? Не мағына береді? Дейді оның ресторанның аты Oscar for Flavor. Flavor это вкус, дәм үшін деп аударылады сонда. Was the film hard work for Salvador? Фильм үлкен жұмыс болды ма? Was Salvador үшін? No, it was like a game for him. Жоқ, ол ойын сияқты болды оған. What does Salvador say the film is about? What does Salvador say? Salvador айтады, не айтады? The film is about. Фильм жөнінде деп. Salvador фильм не жөнінде деп айтады. Сонымен, Salvador says the film is about dreams. Армандар жайлы. Do you know any people who were famous child actors? Do you know, сен білесің бе? Any people, қандай да бір адамдарды, who were famous, атақты болған, child actors, бала актерлар. Are they good actors today? Олар жақсы актерлар ма қазіргі кезде дейді. Okay, let's now learn some vocabulary in at or and. Look at the two sentences. Екі сөйлемге қара. What are the missing words? Missing деген қалып кеткен сөздер қандай деп тұр? What? Не? Salvador Casio has a restaurant in Sicily деген сөз қалып тұр мұнда. In 1988, he was a child and was at school. Сөйлемге қарасақ текстен. In 1988, he was at school деген сөз жер мұнда бар ма бізде? Өкінішке орай жоқ екен. Жарайды, келесі. Бірақ мен білемін, ол жерде яғни продуктор қалып тұр. Аударсақ, мысалға, оның қазір рестораны бар. Қайда? Сицилияда. Да де. Қалаға, елге біз in деген предукты қолданамыз алдына. Да де деген жалғау үшін. 1987 жылы ол бала болды және мектепте болды. А мектеп деген сөзге біз at предлогын қолданамыз алдына. Мектепте дегенді. Complete the chart with in, at, or on. Осы in, at, on мен толықтыруымыз керек берілген таблицаны. Where were you yesterday at 7 p.m? Where? Қайда болдың сен кеше 7-де? 7 p.m. бізде кешкі 7. I was at home. Мен үйде болдым. At work. Жұмыста болдым. At school. Мектепте. At university. Университетте. Бұл сөздермен біз at предлогын қолданамыз. I was in bed. In the kitchen. In my car. Жарайды. In bed. Төсекте. In the kitchen. Кухняда. Ас үйде. In my car. Машинамда. In London. Лондонда. In the park. Паркте. In the street. Көшеде. In a cafe.
кафеде, in a museum, мұражайда, in a shopping center, дүкен орталығында, in a restaurant, ресторанда. I was on a bus, мен автобуста болдым, on a train, поезда, on a plane, ұшақта болдым. Okay, 4.13, тыңда, listen and check. Repeat the sentences. Енді test a partner, партнеріңді тексер. A, book open, say a place. Bir жерді айт, бір жерді дейді. Book closed, B'да book closed, кітап жабулы. Say the phrase, фразаны ата. Then change, кейін өзгертіңдер. Change алмасындар. Kitchen деп сөз айтады, оның қасында фраза in the kitchen деп айту керек. Осындай ойын. Окей, мұнда неліктен бізде in, at, on деген соны түсіндіре кетейін. Бізде at қолданылады, егер де сіз қандай да бір жердің дәл сол жерінде тұрсаңыз, точкасында тұрсаңыз. Яғни home деген ол home, үй, жалпы. Бұл жерде біз үй құрылыс ғимаратты айтып жатқан жоқпыз, жалпы үй деп сезілетін жерді айтып отырмыз. Work дегенде жұмыс. Ол жұмыс бізде нақты ғимаратты айтып тұрған жоқ, сол жерде бір орынды айтып тұрып жатырмыз, жұмыс жасайтын жерді. Ол даладағы бір точка болуы мүмкін, немесе офис болуы мүмкін, қандай да бір ғимарат болуы мүмкін, деп ой жер. Work means жұмыс жасайтын жер. School да дәл солай, білім алатын жер. Ол қандай именно мектеп екендігі бізге белгісіз. Жалпы институт сондай, образовательный центр. Universityде сондай институт, жалпы білім беретін жер. Бізде ол жерде маңызды емес ғимараттар, ана-мына. Сондықтан бізде бұл бір точкаға белгілі жер, сондықтан at. Геолокацияда бір жер точканы көрсетіп, осы жердемін десеңіз, мысалға I'm at the bus stop. Мен мысалға остановкада, жер қандай жер? Автобуста тоқтайтын жер. Соны at the bus stop деп айтамыз. Ал in, егер біз сол нәрсенің ішінде болсақ, сол мекеннің ішінде айналасында қоршалған болса, айналамыз қоршалған болса сол мекенде, мысалға онда in, ішінде деп аударылады. Бірақ дәде тати деп аудара береміз. In the kitchen, in bed, in my car, мысалға барлығында біз сол нәрсенің ішінде боламыз, сондықтан да біз in деп айтамыз. Мұнда Лондонда қала, мемлекеттердің де ішінде болғандықтан біз in предлогын қолданамыз алдына. In the street, көшедеміз, біз көшенің ішіндеміз. In the park, парктың ішіндеміз. Ал on бізде бір нәрсенің үстінде болсақ айтамыз. Мысалға, автобустың біз үстіндеміз, үстінде жүреміз. Train, поездың үстіндеміз, ұшақтың үстіндеміз, сондықтан олардың алдына on қойылады. Okay, let's do next task, 4.14. Where was Jason yesterday? Қайда Jason болды кеше? Listen and complete the sentences. Тыңда және толықтыр сөйлемдерді. At 6 o'clock, he was in bed. Ол әлі ұйықтап жатқан болатын. Яғни төсегінде болатын 6-да. At 8 o'clock, мұның барлығын сіздер 14 аудионы YouTube'дан іздеп тауып, тыңдап жасасаңыздар болады. Okay, let's do next. Pronunciation and speaking. Was and where. Sentence rhythm. Сөйлемдегі ритм. Listen and repeat the dialogue. Copy the rhythm. Where were you at 7 o'clock last night? Сен қайда болдың? 7-де сағат кеше. Last night, кешке. I was at home. Мен үйде болдым. You weren't at home. Сен үйінде болмадың. Your wife says you were out. Сенің әйелің айтады, сен сыртта болдың деп. Oh yes, I remember now. I was in a bar. Oh yeah, мен есіме түсті қазір. Мен барда болдым. Were you alone? Сен жалғыз болдың ба? No, I wasn't. I was with a friend. Жоқ, мен болмадым. Мен болдым бірге доспен. Okay, maybe I didn't read it right, but you can listen to 4.415 on YouTube and repeat after the speaker for a better pronunciation. Жақсы дыбыстауды үйрену үшін осы аудионы тауып, тыңдап, спикердің артынан қайталасаңыздар жақсы болады. In pairs, жұп болып, ask, сұра және answer the questions. Жауап бер сұрақтарға. Where were you yesterday at 7 o'clock in the morning or at 10 o'clock in the morning?
Where were you yesterday at 4 o'clock in the afternoon? Or where were you yesterday at 6:30 in the afternoon? Where were you at 10 last night? Where were you at 11:30 last night? Where were you last Friday? Өткен жұма, Friday night. Жұма күні кешке қайда болдың? Where were you? Where were you last Saturday? Сенбі. Өткен сенбі кешке қайда болдың? Where were you yesterday? Кеше қайда болдың? At 7 o'clock in the morning. Таңғы 7-де. I was in. Мен болдым. Деп осылай біз диалог құрастырамыз. That's it for this lesson. Thank you so much for your attention. Bye.